Мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаев елімізге мемлекеттік сапармен келген Корея Республикасының президенті Мун Чжэ Инмен кездесті. Тараптар қос елдің саяси, сауда-экономикалық, инвестициялық және мәдени-гуманитарлық салалардағы қарым-қатынастарын талқылап, болашағын бағамдады. Сондай-ақ кездесу аясында бірнеше келісімдер мен меморандумдарға қол қойылды. Тәуелсіздік жылдары Қазақстан мен Корея арасындағы серіктестік кеңейіп, байланыс жаңа деңгейге көтерілді. Былтыр Қазақстан мен Корея арасындағы тауар айналымы рекордтық 4 миллиард долларға жеткен. Қазіргі таңда біз кең ауқымда дамып келе жатқан үлесімді қарым-қатынастарымызға қол жеткіздік деп нық сеніммен айта аламыз. Біріншіден, саяси тұрғыдан өзара мүдделерімізді құрметтеуге негізделген ынтымақтастықтың тиімді үлгісін қалыптастырдық. Біз барлық деңгейде тығыз байланыс орнаттық. Күн тәртібіндегі барлық мәселелер іскерлік және сындарлы негізде шешімін табуда. Екіжақты қарым-қатынастарды дамытуда Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың айрықша рөлін атап өту қажет. Қазақстан Орта Азия елдер арасында қарқынды дамып келе жатқан мемлекет. Төртінші өнеркәсіптік революция дәуірінде Қазақстанның 2050 жылға арналған мемлекеттік стратегиясын бағалай отырып, біз Корея Қазақстан үшін ең тиімді серіктес болады деп ойлаймыз. Сауда-саттық, инвестиция, инфрақұрылымдағы байланыс нығайып келеді. Енді болашақ дамудың тетіктеріне арналған IT, инновациялық өнеркәсіп кешені, медицина, денсаулық сақтау және ғарыш салаларында серіктестікті жетілдіру қажет. Қазақстан Республикасының Иранда екі логистикалық орталығы құрылады. Онда істейтін компаниялар парсы шығанағындағы елдерге отандық өнімдерді экспорттаумен айналысатын болады. Ал Иран осы қатынаста транзит мемлекет болып қалмақ. Жобаға Бандар-Аббас пен Амир-Абад айлақтарында жер телімдері бөлінеді. Бұл туралы қос тарап дипломаттарының Тегерандағы кездесуінде белгілі болды. Кездесу барысында дипломаттар сондай-ақ халықаралық ұйымдар аясындағы өзара іс-қимылды талқыға салып, сонымен бірге өңірлік және жаһандық қауіпсіздік мәселелері бойынша пікір алмасты. Қазақстан мен сауда және логистика саласындағы ынтымақтастығымыз біз үшін өте тиімді болуы мүмкін. Екі мемлекеттің министрліктері арасындағы кездесу өте пайдалы болды. Кездесу өте табысты өтті. Талқыланған маңызды мәселе Каспийге қатысты өзара әріптестікті жетілдіру. Себебі теңіз екі елге де ортақ болғандықтан біз аймақтағы мәселелер мен ынтымақтастықты да бірлесіп шешуіміз керек. Сонымен қатар Қазақстан, Түркменстан, Иран бағытындағы темір жолдың пайдалану қарқынын арттырып, алдағы уақытта парсы шығанағына шығу жоспарланып отыр. Мемлекеттер халықаралық сауда саласында өзара ынтымақтаса жұмыс атқаруы керек. Иран мен Қазақстан бір-біріне пайдалы бола алатын елдер. Күшімізді біріктірсек, бұдан қос мемлекет те ұтады. Кездесу барысында дипломаттар Қазақстанның астанасында өтетін сауда-экономикалық, ғылыми-техникалық және мәдени ынтымақтастық жөніндегі Қазақстан-Иран үкіметаралық комиссиясының 16-шы мәжілісінің күн тәртібін белгіледі. Қазақстан мен Беларусь өзара тиімді ынтымақтастықты жалғастырады. Екі ел саяси, экономикалық, ғылыми және мәдени салаларда жоғары деңгейде әрекет етіп келеді. Тараптар жол картасы аясында ғарыштық және IT технологиялар салаларында бірлескен жұмыстарды қолға алды. Мысалы, Минск қаласында жоғары технологиялар паркінде болашақ инновациялық жобалар әзірленуде. Сонымен қатар қос мемлекет Беларусьтік озық рентген техникасын Қазақстан аумағында құрастыру мүмкіндігін қарастырып жатыр. Прежде всего, это касается всех отраслей экономики. Ең алдымен бұл Қазақстанда да, Беларусь елінде де жақсы ғылыми әзірлемелері бар, экономиканың барлық салаларына қатысты. Бізді Беларусьте жаңа пилотсыз ұшақтар мен IT технологиялар қызықтырып отыр. Көптеген салада да өте жақсы ғылыми зерттеулер мен жобалар бар. Оларды Қазақстан экономикасында да пайдалануымызға болады. Заделы инновационные проекты, которые могли бы работать на казахстанскую экономику. Қазақстанда ауыл шаруашылық саласында жүзеге асқан инновациялық жобаны осы пікірге дәлел десек те болады. Беларусь ғалымдары еліміздің бас қаласына тұңғыш ақылды жылыжай кешенін ашуға көмектесті. Серіктес елдің технологиялары қызанақ шаруашылығында өнімділікті арттыруға мүмкіндік берді.
Бұл жоғары технологиялар болғандықтан ғылыми, ағарту және технологиялық салаларда бірлесіп жұмыс істеуге ынталымыз. Бір-бірімізді қолдау үшін желілік құрылымдар құру керек. Осының көптеген бағыты бар. Бұл тек техника ғана емес, медицина да болуы мүмкін. Осы салада Қазақстанның да, Беларусьтің де даму деңгейі жаман емес. Екі елдің тиімді ынтымақтастығын әскери техникалық саладан да байқауға болады. Авиациялық техниканы жөндеу және модернизациялау бойынша бірқатар жоба қолға алынды. Мамандардың айтуынша, жақында дрондар бойынша бірлескен еңбектің жемісі көрінуі тиіс. Өнім Қазақстанда шығады. Алматы облысында агропарк Талдықорған өңірлік ғылыми зерттеу орталығы өз жұмысын бастады. Мұнда ғылым мен өндірістің симбиоз арқасында ауыл шаруашылығының ең заманауи жетістіктері бір алаңда көрсетілетін болады. Сонымен қатар орталық өңір үшін басымды болып табылатын қант қызылшасы, жүгері және соя дақылдарын зерттеуге арнайы мамандандырылған. Бүгін біз міне 14 тұқымды осы жерде сеуіп көрсетіп, елдерге қандай тұқым қанша беретін, күзде оны көреді елдер, сол қандай уход керек, бәрін соны алысқа бармай, осы жерде үйренсін деп, осы жерде облыс әкімі қаражат бөліп, осындай агропарк ашылып жатыр. Сарапшылардың пікірінше, агропаркте егіс науқанының үрдісі жоғары дәлдікте жүргізіледі. Осының барлығы сандық технологиялар арқасында жүзеге асып отыр. Мұнда адами фактор толықтай алынып тасталған. Компьютерге тек нақты тапсырма беру керек. Ал тұқым қажетті тереңдікте жерге егіледі. Дәнді дақылдардың өңделуі де дәл осы жолмен жүргізілетін болады, дейді сарапшылар. Олардың айтуынша, ауыл шаруашылық дақылдарын өсірудің жаңа әдісі өнім көлемін 2,5 есеге ұлғайтпақ. Наша задача показать также положительный. Біздің негізгі мақсатымыз экономикадағы оң динамиканы көрсету, яғни кез келген өндіріс соңында пайдаға асуы керек. Сонымен бірге шаруаларда ғалымдармен бірлесе жұмыс істеуге шақыру және тағы бір айтарым, дәнді дақылды соңғы ғылыми негізге сүйене отырып ексе, заманауи техникаларды пайдаланса, сонда өнім мол шығатынын, шығынның азаятынын түсіндіру. Достаточно обширную работу. Бұл Алматы облысының аумағында орналасқан екінші технологиялық агропарк. Біріншісі Қарасай ауданында сәтті жұмыс істеп тұр. Облыстық бюджеттен екінші технологиялық агропаркты қолдау үшін 100 миллион теңгеден астам қаржы бөлу жоспарланып отыр. Мюнхенде қырғыз-герман бизнес-форум өтті. Шараның қорытындысы бойынша екі елдің үкіметтері мен ведомстволарының арасында 10-нан аса құжатқа кәсіпкерлер арасында бірқатар келісімдер мен меморандумдарға қол қойылды. Жалпы құны 1 миллиард еуродан асады. Болашақта қос мемлекет сауда-экономикалық, гидроэнергетика, өнеркәсіп, ауыл шаруашылық, туризм салаларында ынтымақтастық орнатуы мүмкін. Үстіміздегі жылдың 1-ші 90-ында Тәжікстанның сыртқы сауда айналымы 964 миллион долларды құрады. Бұл өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 3%-ға артық. Тәжікстан негізден шетелге минералды өнімдер, алюминий және тоқыма материалдарын шығарады. Айта кетейік, республиканың басты серіктестерінің бірі Қазақстан болып табылады. Екі жақты тауар айналымының көлемі 203 миллион долларды құрады. Өзбекстанда туризм саласы кеңінен дамып келеді. 2017 жылы елді 3 миллионға жуық адам тамашалаған. 2018 жылы бұл көрсеткіш 5 миллионды құрады. Ал үстіміздегі жылдың 1-ші 90-да келушілер саны 1 миллионға жеткен. Сонымен қатар туристік қызметтер экспортының артып отырғаны байқалады. Оның көлемі 246 миллион доллардан асады. Жергілікті үкіметтің хабарлауынша, туристік саладағы қызметтің белсенділігі өңірлердің және олардың инфрақұрылымының кешенді дамуына, сондай-ақ халықаралық аренада елдің имиджін және инвестициялық тартымдылығын жақсартуға ықпал етеді. Әлемнің ірі музейлерінің бірі Эрмитаж Түркіменстанға археологиялық экспедиция жіберуді жоспарлап отыр. Орталық Азия мемлекетінің аумағында орналасқан ежелгі ескерткіштерді зерттеу жұмыстары Ресей ғылым академиясының материалдық мәдениет институтының мамандарымен бірлесіп жүргізіледі. Тиісті жұмыстар 2019-2020 жылдарға жоспарланып отыр. Айта кетейік, қазіргі кезде Эрмитаждың археологиялық экспедициялары Тәжікстанда, Өзбекстанда, Қырғызстанда және Қазақстанда еңбек етуде. Қазақстанның Өзбекстандағы жылына орай Шымкент қаласының Өзбек драма театры Ташкентте атақты драматург жазушы Сәбит Дусановтың «Қасқыр ұлыған түн» атты спектаклін сахналады. Ұлады ма деді? Ұлған болса, ой, Даниярджан, сені рақсқа тәкіліп.
Жазушының басынан өткен ең ауыр кезеңді бенелейтін шығарманы театр әртістерде шебер жеткізе алды. Қойылымның сюжеті ерлі зайыптылардың және олардың балаларының айналасында құрылған. Сахнада Даниярдың ролін жас актер Жавлон Саитов сомдады. Бас рөлді ойнауға келіскенімен сахнаға алға шалып шыққанда жүрек толқынысы болды. Үлкен жауапкершілік. Одан кішкене қорқтым да, өйткені оның жақындар, оның мысалы әкесі Сәбит Досанов ағамыз өзі премьерада қатысты. Міне бүгінде басқа жора жолдастары сол Даниярды көрген, жақындары келіп көріп отыр. Мен сол Даниярдың жақсы сипаттарын, оның өмірлік ұстанымдарын, оның өмірге болған құштарлығын жеткізуге тырыстым, еңбек еттім. Енді білмеймін қай дәрежеде сомдай алдым, оны бір көрермен бағасын бере жатар. Құнды дүниені театрдың репертуарына арнап өзбек тіліне аударған жазушы журналист Мехмон Исламқұлов, оның қоюшы режиссері көрші елге белгілі мәдениет майталманы Сайфуддин Милиев. Романның тағы бір тартымды тұсы қазіргі заман мен қоғамдағы келеңсіз жайттардың орын алуы. Драманың басты ерекшелігі трагедиядан бөлек лирика мен поэзия, проза мен ұшқыр қиял қосылай шебер өрілген. Көпшілік үш алыптың бірлесіп жасаған туындысын ыстық ықыласпен қарсы алды. Бұдан көп нәрсе алуға болады. Адамға деген махаббат, мейірімділік, ананың сабырлылығы. Медицина саласының адамдарға қызмет көрсетуі кең баяндалған. Балалар тәрбиесі шын мәнінде кең әрі өте әсерлі қамтылып сахналанған. Адамдар жол беріп жатқан кемшіліктер мен қателіктер, табиғат қателігі жарыққа алып шығылған. Осында орын алған қателіктерді қайталамас үшін бір-екі адам емес, бүкіл халық осындай мәселелерді жеңуге жәрдем беруі керек деп ойлаймын. Хаммамыз нафақат бітті екікті кіші емес. Жалпы Қазақстанның Өзбекстандағы жыл аясында көрші елде 200-ден астам түрлі саяси және мәдени шара ұйымдастырылу жоспарланған. Бұл соның алғашқысы болды. Біздің достығымыз, ынтымағымыз ешқашан үзілмейді. Әлі ұзақ жылдар бойы өмір сүріп, мәдениет, кәсіпкерлік басқа да түрлі салада көп-көп қамқорлық пен қайырлы істер қыламыз. Театр ұжымы қазақ жазушысының шығармасын Өзбекстанның тағы 4 облысында сахналамақ. Оның ішінде Жызақтағы қазақтар көп шоғырланған Гагарин ауданы да бар. Соңғы қойылым Самарқандта өтеді. Бабалар ізімен тарихи ғылыми экспедициясы араға аз кем уақыт салып, Грузияға тағы да ат басын бұрды. Себебі бұл мемлекетпен тарихи байланысымызды айғақтайтын тың дерек көп. Бұл жолғы сапардың маңызы да ерекше. Экспедиция мүшелерін ел президенті қабылдап, жергілікті ғалымдармен де кездесу өтті. Кездесу барысында Грузия тарихында алтын әріптермен жазылған Дидгор шайқасы жайында да сөз қозғалды. Алдағы уақытта сол шайқас болған жерде екі мемлекетке ортақ кешен салу мәселесі талқыланды. Экспедиция жетекшісі Сапар Ысқақов Грузия жерінде қыпшақтардан қалған тарихи жәдігерлерді қорғау мәселесін көтеріп, оларды сақтап қалу үшін екі мемлекеттің үкіметтік деңгейде ынтымақтастық орнатуы керектігін атап өтті. Сондай-ақ президент Саломо Зурабишвилиге 12-ші ғасырда қыпшақтар қолданған қобыздың көшірме нұсқасын сыйға тартты. Грузин халқы үшін қыпшақтардың орны ерекше. Өткені Дидгор шайқасында жеңіске жетуімізге қыпшақ жауынгерлерінің қосқан үлесі көп. Жыл сайын осы жеңіс күнін ерекше атап өтеміз. Насихаттау үшін қазақстандық тараппен бірігіп фильмдер циклын түсіру туралы ұсыныс жасадым. Егер ол жақтан қолдау болса, түсірілім шығындарының тең жартысын көтеруге және эфирден шығаруға дайынбыз. Бұдан бөлек жергілікті медиа холдинг басшылығы қыпшақтардың мәдениеті мен тарихы жайлы бірлескен телебағдарлама дайындауға ұсыныс жасады. Сондай-ақ экспедиция мүшелері Грузия ұлттық ғылым академиясында ұйымдастырылған ғылыми конференцияға қатысып, жергілікті мамандармен кеңес өткізді. Мәліметтерге қарағанда 1118-19 жылдары Грузияға 40 мың қыпшақ отбасы келген. Олардан шыққан сарбаздар жергілікті қамалдарды жаудан қорғауда ерекше атсалысқан. Кейін басшылық қызметтер атқарған. С врагами
государства. Тарихи деректерге қарағанда, жауға тойтарыс беріп, ішкі және сыртқы тыныштықты сақтауда, саяси, экономикалық шешімдер қабылдауда қыпшақтардың ықпалы зор болған. Кейбірі жергілікті халыққа сіңісіп, христиан дінін қабылдады. Кейбірі кері қайтты. Тамара патшайымның тұсында башылық қызмет атқарғандардың көбі қыпшақ болғаны туралы жазба деректер бар. Соның бірі Кубасар, ол бүкіл Грузия әскерінің қолбасшысы болған. Бывшего кипчака Кубасара. Қыпшақтардың билікте болған айғақтайтын тағы бір тұлға Құтлы Арслан. Ол туралы деректер грузин жазушысы Шота Руставеледің барыс терісін жамылған батыр шығармасында кездеседі. Очень интересно, что прообразом главного... Шота Руставелидің 12-ші ғасырда жазған шығармасындағы негізгі кейіпкер Құтлы Арслан болуы мүмкін деген болжам бар. Өйткен ол Тамара патшайымның ең сенімді жақын адамы болған. Сондықтан мемлекеттің қаржы саласын сені тапсырған. Бірақ оның грузин емес, қыпшақ екенін барлығы біледі. Ол кезде қыпшақтар мен грузиндердің қарым-қатынасы өте жоғары деңгейде болған. Грузин знает, что он не был грузином. Құтлы Арслан. И по нашей гипотезе, может, он был и кипчагом. Бабалар ізімен экспедициясының Грузиядағы сапары әлі де жалғасады. Бағыт Ахалцихе қаласы. Бұл шахар 13-16 ғасыр аралығында Атабек қыпшақ түрік мемлекетінің астанасы болған. Өз елінің әр тасын мақтан еткен дала данышпаны. Елордада Қазақстан геологтар ғылыми мектебінің негізін қалаушы, геология-минералогия ғылымдарының докторы, Қазақстан ғылым академиясының ұйымдастырушылардың бірі, әрі тұңғыш президенті Қаныш Сәтбаевтың туғанына 120 жыл толуына орай еске алу кеші өтті. Шараға танымал тарихшылармен қатар ғалымның ізін қуып, отандық геологияның дамуына өз үлестерін қосып жүрген тұлғалар қатысты. Көз көрген ғалым туралы естеліктермен бөлісіп, оның көпшілікке беймәлім қырлары туралы әңгімеледі. Бала кезімізден Қанекеңді білетін, сол кісіні сыйлайтын, сол кісімен қатар жүрген адамдармен бірге араласып өстік. Көп естідік жас кезімізден бастап. Адам ғалым болады, талып, танып деген Қанекеңнің сөздерін біздің мектепте кәдімгі ұран есебінде пайдаланушы едік. Әкемізді біздің ғылым жолына түскенімізді, ғалым болғанымызды өте қалады. Өйткені біздің сондай ортада қайткен күнде де ғалым болу керек, осы шаруаны жалғастыру керек деген бір кәдімгідей дәстүр болды. Мына сізге бір мәселе айтайын, тек қана геология, минералогия емес. Бұл кісі соғыс жылдары академияның филиалы болған, ол кезде Совет үкіметін соны басқарып тұрғанда, мынау батыс жерінен Ресей, Украина, жаңа Белоруссия, Кавказ жағынан көп ғалымдар келді. Сол ғалымдар келгенде басын қосты. Соның өзінде де сол техника, мынау байлық жағын айта жатып, тарихқа үлкен мән берген адам. Кеш барысында қатысушыларға Қазақтан шыққан тұңғыш геолог ғалымның қызметтік және өмірлік жолы туралы бейне материалдармен қатар арнайы кітап көрмесі де ұйымдастырылды. Музыка академигі Саида Қалықова шығармашылығының 20 жыл толуына орай жеке концерт берді. Осылайша музыкант өз мерекесін атап өтті. Танымал қазақстандық пианист астаналық өнерсүйер қауымға фортепианалық музыка кешін сыйлады. Саида концерттік бағдарламасына өзінің сүйікті композиторларын Бетховен, Шопен шығармаларын енгізді. Сондай-ақ өзінің авторлық жұмыстарында орындады. Бүгінгі таңда пианистің репертуарында 100-ден астам классикалық және 20-дан астам жеке шығармалар бар. Ол өз туындыларын жүрегіне жақын, оның ішінде туғандарына, туған өлкесіне және Флоренцияда өткен шағына арнаған. Вообще в год празднования 20-летия моей творческой деятельности я хочу подготовить. Жалпы мен шығармашылығыма 20 жыл толу мерекесін бірнеше бағытта атап өткім келеді. Оның ішінде бүгін орындаған жеке бағдарламадан басқа оркестрмен бірге өнер көрсетуді жоспарлап отырмын. Италиядан, Флоренциядан менің жақын достарым. Сонымен қатар консерваторияның профессоры Луиджи Керубини келеді. Консерваторияда ол дирижер альтист. Біз бірге сирек орындалатын өте қызықты 20-21 ғасырдың шығармаларын орындаймыз. Которые редко исполняемые, достаточно интересные.
Саиданың өміріндегі басты адамдарының бірі ол оның анасы Любовь Кинжигариева. Сондықтан да пианистің репертуарында анасына арналған шығармалар аз емес. Анасының айтуынша, қызы бала кезінен музыкаға үлкен қызығушылық танытқан. Отандық музыка өнерінің болашақ жұлдызына отбасы оның шығармашылыққа жақын болуына ықпал жасаған. Бізде үйде әменде операны тыңдайтын едік өзіміз. Бұрын пластинкілер көп болатын еді, солар бәрі, ең атақты-атақты әншілер, солардың шығармалары, солардың өлеңдері, кішкентайынан сол музыкаға әуес болды. Биге, музыкаға жан-жақты болды. Күзде Саида Қалықова Елордада үлкен жеке концерт береді. Сонымен қатар Алматы мен Павлодарда өнер көрсетуді жоспарлауда. Әрине пианист өз туған жері Оралды назардан тыс қалдырмайды. Шығармашылығының 20 жылдық мерейтойын тойлауды ол өз туған жерінде аяқтамақ.